пендесіне сауаптары есеп қисапсыз. Рамазан айында берілетін сыйлық, Алладан берілетін сыйлық бұл есеп қисапсыз. Сондықтан Алла бұл Рамазанның сыйлығын өзім берем деп айтты. Баршамыз білеміз. Сол сыйлықтың біреуін қараңыздар. Бізде Рамазан айында пенделердің бірнеше мәрте кешіріліп кетуге мүмкіншілігі бар. Бірнеше мәрте. Оның ең біріншісі білесіздер. Рамазан айының ең бірінші күні кіруімен кешіріп кетеді. Ұстамай қойыңыз, ораза кіруімен, ертең міне уже ұстаймыз деп бірінші тарауыққа кіреміз ғой. Сол күні пенделерін Алла не істейді? Кешіреді. Неге? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады, 5 уақыт намаз өзінің арасындағы, жұма мен жұма өзінің арасындағы, Рамазан мен Рамазан өзінің арасындағы, умра мен умра өзінің арасындағы күнәларды кешіреді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Өткен жылғы Рамазанды ұстадық, биылғы Рамазанға кірдік қой. Кірген күні пендесін Алла не істейді? Кешіреді екен. Рамазаннан Рамазанға ниет етіп жеткендік үшін. Рамазанның оразасын ұстайын деп ниет етіп жеткендік үшін. Кетті ма? Таңертеңде бастап, аузымызды бекіткеннен бастап, кешкі ауыз ашарға дейін Алланың бүкіл періштелері аузын бекіткен адамдар үшін кешірім тілейді, истиғфар айтып тұрады. Кетті ма? Екінші рет кешіріп кетуге мүмкіншілік бар. Оған тағы қосымша пайғамбарымыз айтады саллаллаху алейхи ва саллям, "Мен саума Рамадан", кім Рамазанның оразасын ұстаса, иманан вахтисабан, шынайы иман менен Алладан ғана сауабын үміт етіп ұстаса, ғуфира лаху ма тақаддама мин замби, Алла оның өткен күнәларының барлығын кешіреді дейді. Кетті ма? Үшіншісі. Төртіншісі, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады, кім қадір түніне кездессе дейді. Ертең уже күтеміз иншалла соңғы. Міне қазір басталып жатыр ғой, бүгін нешінші күн ауыз бекіткен? 5-ші күніміз. Әлі. Ертең көзді ашып жұмғаша өтетті кетеді. Соңында не істейсің? Өкінесің. Неге? Тарауықтарға толық қатыспағандың үшін өкінесің. Артыңа бір қарайсың, Рамазанда не істедім? Қарасаң, бір дұрыс нәрсе жоқ қой. Я бір Құранды хатым қылмағансың, я хатым қылып атқан адамның артына келіп тұрмағансың намазға. Я өзің бір жарытып құлшылық қыл, дұға қылмағансың. Тек не? Ұйқымен, күлкімен, тралала 11 ай қалай жүрдің, дәл солай 12-ші Рамазан айында өткізіп жібердің. Бұл өкініш болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады. Мынадай минбарға қақтам мына жақтан. Мынау не ақ бірден прямой шығады екен ғой. Давай, ладно. Минбарға көтерілді дейді пайғамбарымыз. Сөйтті де әмин деп айтты дейді. Көтерілді тағы да әмин деп айтты. Көтерілді тағы да әмин деп айтты дейді. Сонда Муаз ибн Жабал деген сахаба айтады, Алланың елшісі, не себепті 3 мәрте әмин деп айттыңыз дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям маған мінберге көтерілген кезде Жабраил әмин келді дейді. Жабраил періште келді дейді. Сөйтті де айтты, Мұхаммед, сенің үмметіңнен әке шешесі қолында бола тұрып қартайса, сөйтіп жәннатқа кіре алмаса, сол пенделерге өкініш болсын деп айтты дейді. Мен әмин деп айтып жібердім дейді. Болды, ол уже кетіп қалды, қайтарылмайды ол. Солай кетіп қалды. Кімнің әке шешесі тірі бола тұрып, оған зарар берсе, тілазар болса, айтқанына бойұсынбаса, оған қарсы уф деп айтты. Не то что сөйлеу, уф деп айтса дейді. Уф. Алла Құран кәрімде «Вала тақул лахума уффен» дейді. Уф деп айтпа дейді. Нардай уф сендер деп айтпа дейді. «Вала танхархума», ол екеуіне жекіме дейді. «Ва қул лахума қаулан карима», керісінше ол екеуіне ең жылы тәтті сөздеріңді айт дейді. Сені өмірге әкелгендігіне өкінбейтіндей дейді. Көрдіңіз ба? Ал егер бұларды арнай алмаған пенде, онда ол неде болады? Өкініште болады. Бұл бірінші әмин. Екінші әмин деген себебім дейді. Ей Мұхаммед, сенің атың аталып тұрып, саған салауат айтпаған пендеге өкініш болсын деп айтты дейді. Пайғамбарымыздың атын естіп отырып, пайғамбарға салауат айтпаған пенделерге өкініш болсын дейді. Саллаллаху алейхи ва саллям. Үшінші әмин деген себебім Жабраил айтты дейді, ей Мұхаммед, Рамазанның оразасы кіріп тұрып дейді, күнәлары кешірілмей шыққан пендеге өкініш болсын дейді. Қандай пенделер дейсіздер ғой? Қалай болса солай ораза ұстаған пенделер дейді. Вообще Рамазанның несіне? Руханиятына кіре алмай кеткен пенделер. Не үшін ауыз бекітіп жүрген білмейді, не үшін ауыз ашарға барып жүрген білмейді. Жүр бірақ айтты, елмен бірге барады, келеді, ауыз бекітеді. Білмейді ол Рамазанның сыйлығын.
Рамазанның руханияты мен мақсатын білмейді. Не ол Рамазан? Мақсат не ол Рамазан, оразан? А? Паниковать ету? Рухани тазару. Қалай рухани тазаласың? Не ол мақсаты не Рамазанның? Дұрыс айтады. Тамақ жеу дейді ауызашарда. Дұрыс айтады. Лааллакум тақуалыққа жету деді. Дұрыс айтады. Мақсаты не Рамазанның? Тақуалыққа жету. Сізді 11 ай бойы ластаған нәрселерден бойыңды, рухыңды аулақ ұстау. Міне, Рамазанның мақсаты осы. Құдай бір мұқтаж болып сендерге ауыздарын ойбай бекітіңдерші, қиналып жатырық. Құдай ешкімнің ауыз ашарына да, оразасына да не емес, мұқтаж емес. Азаннан кешке дейін аузыңа тығасың ба ерегісіп Рамазанның ішінде? Проблема жоқ. Алла ештеңеге мұқтаж емес. Бірақ не? Мақсатын білді. Рамазанның мақсаты, бауырлар, тақуалыққа жеткізу. Егер де Рамазаннан кейін, Рамазанға дейін қандай болдыңыз, Рамазаннан кейін дәл сондай болатын болса, сіздің оразаңызда... Миллионы инвестируют в акции и товары.